Сәлем, достар! Бүгін біз Барридің түрмесінен қашатын боламыз. Бірақ қашпастан бұрын өзінен бір рұқсат сұрап көрейік, может, жібере салатын шығар. Барри! Ей, не болды сонша айқайлап? Сендер көпсіңдер, мен жалғызбын. Тыныш тұрыңдар қане, қашсаңдар, осыдан аяқтарың сындыратын боламын. Барри, братан, сөйлесейік та, бері келсеңізші. Е, қоймадың ғой, не болды сонша? Бәрібір де шықпайсың ешқайда. Барри, сенің қарның ашып қалған сияқты ғой. Давай, сен мені босатасың, мен саған тамақ әкеліп беремін. Ә, тамақ дейсің ба? Ойбай, мені слабый жібермеді. Бірақ мен сені жібермеймін. Ой, жібермесең, онда өзіңнен көр. Басқаша жол бар екенін ұмытпа, Барри. Давай. Ал кеттік, достар. Барри өз еркімен жібермеді мені. Придется қашуға тура келеді. Қалай ойлайсыңдар, мен Барриға ұсталмай қашып шығып кете аламын ба осы жерден? Давайте, достар, ойынды бастаймын. Бастамас бұрын менің каналыма тіркеліп қойыңдар, достар, және де «тіркелдім» деп жазып кетіңдер. Ей, мынау кім? Мен арқама жабысып, ё-моё. Мен сені арқалап жүруім керек па? Кетейін бар. Мә саған. Түсіп кетті ғой, достар. Ал ендеше бастайық, достар. Кім мына ойынды соңына дейін жеңді? Мен осы уақытқа дейін бір соңына дейін ұтып көрмеппін бұны ше. Барридің түрмесін. Соңына дейін қашып көрмеппін. Бүгін соны соңына дейін жеткізейін деп жатырмын, достар. Маған қолдау көрсетіп, комментарий жазып қойыңдар. Және де өз достарыңмен видеомен бөлісіңдер, достар. Опа, мына жерге жеттік. Так, кілтті аламыз да, мынаны сындырамыз ұрып. Мәссаған. Мә, мына жақта Барри жүр ғой, көріп қоймасын. Ақырын кетіп қала аламыз ба мына жерден? Көрейік. Ай, ойбай, достар, бізді көріп қойды. Қаштық, қаштық. Ой, әкең баласы, қайда жүрсің? Мен саған айттым ғой жаңа, қашпаңдар, аяқтарын сындырамын деп. Бері кел, бері қарай. Қашып құтыла алмайсыңдар менен. Кешір, Барри, кешір, кеше алсаң, кешірші, кешір, Барри. Бірақ маған мына жерден шығу керек, Барри, ренжіме. Қолыма түсесің, бәлем. Төбеге шыға алмайды деп менің қарнымды мысқылдап тұрған шығарсың сен, бала. Енді ол рас қой, Барри, төбеге шыға алмайсың, шықсаң, қарныңмен ұсталып қаласың. Ай, Барри, кешір, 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 жарайды, ойнап айтам, ойнап айтам, Барри, Барри. Ай, бері кел, әкең, әкең, бері кел деймін мен саған. Қазіргі жастар деген осындай бұзық болып кеткен, мынаны қарашы, ұстатпай. Көресің, осыдан скоро спортсмен болып шығам. Мына қарнның барлығын құртам. Иә, иә, Барри, дұрыс айтасыз. Салауатты өмір салтын ұстану керек сияқты сізге. Әйтпесе ана рубашкаңыз өте бір жыртылып тұр ма, ұяттау болып тұр ма, қарныңыз кішкене бір жаман көрініп тұр, Барри. Жарайды, Барри, ренжімеңіз. Давай, біз кеттік. Ахахаха, қолыма түсесің әлі, бұнымен әлі біткен жоқ іс. Чао, чао, Барри. Так, туалеттен шықтық, достар, туалеттен. Мына жерде күрек болу керек. Иә, бізде күрек бар екен, мына жерден күректі аламыз. Иә, дейді анау. Давай, давай. Так, қай туалетте еді мына жерде? Мынада жоқ, мынада ғой деймін, міне. Жердің жері көрініп тұр кішкене. Қазамыз, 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 жер астынан шығамыз. Опа, темада. Мына көпірімізден аман есен өтіп кетейік, сынық сынық екен. Опа. Оп, адам көтереді екен әйтеуір. Дальше қандай не күтіп тұр екен? О, мына жер оңай болады. А, анау томалақ шарик ұшатын жер ғой деймін. Иә, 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 өткенде апамның печеньесін ойнағанда осы жерден шыққан апамның томалақ томалақтары. Бұл жерден а от болып келеді екен тас. Қашайық, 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 қашайық. Ана жаққа сразу барсам, үлгермеймін, үлгермеймін, иә, күте тұрайын лучше. Кет, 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 кет. Ауа, yes, өттім бұл жерден. Көтерілейік лестницадан енді. Так, мына жақта, а, мынау кім тағы? Ё-моё, күзетші ғой, күзетші. Ей, кетей, кетей, қазір, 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 күте тұр, мен кетемін, сразу басамын да кетемін. Мына күзетшіге бірінші рет ұсталып қалған жайым бар енді, достар. Кеттік, осы жолы ұстатпаймыз. Главный, мына жақтың есігін ашып алдық, баспалдақ, дальше фок фок етіп өтіп кетейік мына жерден. Үй, жүрсеңші, жүр, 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 неғып тұрып қалдың? Так, кеттік, кеттік, кеттік. Мына жер оңай, қиын емес қатты. Уф, ё-моё, мынау қорқынышты ғой. А, өтіп кетейін. Уф, үлгердім. Кнопканы басамыз, төбеге көтерілейік, көтерілейік. Так, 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 алдымыздан Барри шықпасын. Жоқ, вроде Барри жоқ сияқты. А, мына жерден секіреміз ғой, достар. Сиқырлы напиток ішіп алайын, достар. Мына жерде лақтырып. Вау! Я всемогущий! Мен көріне ме, қалай тез секіреді, тез жүгіреді даже. Мәссаған. Қиын екен мына жерден. Опа! Опа! Аралары алыс алыс қой мыналар. Опа! Опа! Ей! Уф! Опа! Кет, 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 кет. Кішкене қалды, кішкене қалды, кішкене қалды. Оп, так. Ай, достар, қиын екен мына жер, иә? Өткен. А, соңғы. Уф, өттім, аузымнан кекірдім ғой, достар, көрдіңдер ме, аузымда сары. Так, енді алдымыздан қазір не шығады екен? Барридің түрмесі бір лабиринт сияқты екен, иә? Так, қаяқтан шықтық біз? Мына жақта не бар? Мына жер сөйлесетін орын. А, төбеге кіру керек екен. Мынаны ашты. Так, бізге мынау просто секіріп, а, лестница, бірдеңе керек екен мына жерге. Просто так өрмелеп шыға алмаймыз, достар. Мына сторождың, міне, комнатасы. Так, ашайық мына жақта. О, как раз, достар, міне, лестница бар екен. Лестницаны да ала тұрайын, братан, қазір әкеп береміз сразу. Шығып кетем. Қазір лестницаны қойып шығып кетейік. Оп, қойдық, кеттік енді. Опа! Шығамыз төбеде. Мынау не мына жерде? О, жел, жел бері қарай ұрып тұр. А, желге қарсы жүру қиын, достар. Айбай, аяғым тайып кетіп, құлап қалмасам болды. Уф. Так, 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 давай, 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 давай. Уф, өттім, достар. Скоростым жай болып кетті ғой. Мына жерден секіртеді екен. У, тема ғой мынау. Так, мына жерге жеттік, достар. Үстінде бу шығып тұр. Сол буларды көшім жабу керек. Мынау жабатын краниктері ана үстінде көрінер ма? Мынау бір үш жерден бу шығып тұр. Оларды жаппасақ, ол жерден өте алмаймыз, достар. Так, бірінші мына жақта екінші краник жаптық. Так, енді мына жақта үшіншісі жолда, жабамын. И все, ана жерден смело, оп оңай өтіп кетсек болады. Міне, мына жерден бу шығып тұрады ғой. Так, ары қарай кеттік. Енді не күтіп тұр, қандай қорқынышты жерлер бар екен мына жерде? Вроде нормально, пока барлығын ойдағыдай өтіп жатырмын. Так, мынаның ішіне тағы да жүреміз. О, мына жақтан жел айдайды екен. Тез секіруіміз керек, достар, мына жерден. Уф, біреуінен өттім. Опа, кеттік. Ал мына жақтан өттім, достар. Мына жерден өтсем, оп, мә саған, қатты жел айдайды екен арттан. О, өттім, достар. Барри, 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 байқұс Барри ұстаса, оңдырмайын деп тұр мені. Ол Барри бар ғой. Анау жаққа секіреміз енді. Анау, анаған секіремін енді. А, мынаған секіру керек, кіру керек. Неғып жете алмай жатыр маған? Ай, қаттырақ қалай секіреміз? А, мына жаққа шығу керек шығар, наверное. Опа, мына жаққа қарай шығу керек. Бәсе, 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 давай, ура, кірдім, кірдім. Мынаны қара, түрменің асханасына келдік, достар. Мынау Барридің досы ау деймін. Түрмедегілердің барлығы семіз болады екен, иә. Мынаны түсінуге болады енді. Мынау енді асханада жейді, жейді. Барриға не жоқ десейші, қарны балшиып, күзетші деген аты бар. Мынаны, короче, мынаумен атып тастауымыз керек, достар. Мынау, а, не болып кетті мынау? Ей, ей, мә саған! Мыналар, аналар мені атып жатыр, мә. Уф. Так, есік ашылды дейді. Анау мені атып жүр. Бағана осыны ұрып жіберіп едім, енді менен кегін алып жүрген сияқты ғой. Болды, болды, көкем, досым, қоя ғой, болды. Е, анау мені ұрайын деп жүр шынымен де. Мына жақтан не істейміз? Уа, ё-моё, ей, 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 мен тұрып алдым, достар. Мынаны қара, тұрып жүрсе қалай болады екен? Аналар аунап быт болып кетті ғой. Е, мына жерден, оказывается, ана жаққа лақтырады екен ғой. Мен просто секіре алмаймын. В общем, бойымызды лақтыру керек, тұрмауымыз керек. Өзі ана жаққа қадайды осылай. О, кеттік. Ал келесі қандай сынақ күтіп тұр бізде? Мына жақта не бар? Вау, төбеге көтерілеміз, көтерілеміз. Ана линияға тимеуіміз керек. Мына қызылға тисек, өліп қаламыз, достар, өте алмай қаламыз. О, өттік. Мына жердің есігі ашық екен ғой. Бари жоқ па екен? А, ана жерге мынаны қоюымыз керек қой. Біз мына нелерді, темірлерді қойып, жол салып алуымыз керек өзімізге. Мынаны қойдым, міне, секіріп жете алмаймыз әйтпесе. Екіншісін қояйын қазір и ары қарай спокойно өтіп кетеміз. Достар, ойын ұнап жатса, достар, лайк басамыз, лайкты аямаймыз, достар. Вау, міне Барри! Ё-моё, Барри роботқа отырып алыпты. Атыстың көкесі басталды, достар. В общем, ана бірінші қол, екі қолын атып тастауымыз керек. Вау, міне, бірінші қолдан құтылдым, достар. Екінші қол, ё-моё, маған тиіп кетіп жатыр. Жаным аз қалды. Ай, ой, ё-моё, тимей жатқанына. Ат, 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 ат! Мәс, мәссаған! Барри, неге отырып алғансың, Барри? Ё-моё, қашқындарды осылай ұстайды екен ғой. Мә саған! Yes, ура, достар, жеңдім, жеңдім, алақай! Енді бізге мына машинаға отырып, Фокс болып кету керек қой, короче. Так, отырып алайық. Бум, кеттік. Ал, вау, мигалкасын қосып алып, ей, шығып кеткен еш. Кеттік, достар. Осымен бітті ма? Осымен қай жаққа барады екенбіз? Осымен біткен сияқты ғой. Түрмеден шықтық әйтеуір, достар. Мына жерде заправка бар екен. Заправить етеміз ба? Түсінбедім, стрелка тұр. Ё-моё, мынау не болып кетті? Айналып кетті ғой, бас айналып, тоқтамай жатыр мынау, достар, тоқтамай жатыр айналып. Жынды ма? Ё-моё, секіріп түсіп кетпесем. Уф, заправка жабық тұр ғой че-то. Қайда барамыз? Close дейді, жабық дейді. Айналып кіру керек шығар мүмкін. Мына жерден секіріп, а, жете алмаймын, жете алмаймын, достар. А, мында лестница тұр екен. Лестницадан ананың ішіне кіреміз, наверное. Точно, точно. Ішінде не бар бұның? Ішінен біз бірдеңе іздеуіміз керек, алуымыз керек. А, мында лестница тұр екен ғой. Міне, лестницаны алып алайық тоже өзімізбен. Аналар есіктен кіріп шығып жүр ғой смело. Мен не? А, міне, ашып алады екенбіз ғой осылай. Мына жерге қоямыз и үй, үй, қазір секіріп шығып кетейік. Мә, мынау дұрыс қоймадым ба мен мынаны? О, достар, шықтым. Төбесінде не күтіп тұр екен бізді? Көреміз қазір, бірге тамашалаймыз, достар. Вау, достар, мынаны қараңдар, вертолет дайындап қойыпты ғой маған. Вау, бұл деген победа, достар! Ойын ұнаса, достар, лайк басамыз.